Амансыз ба, менің кішке елдасларым. Мен сізді Достар ТВ каналда хош көріп аламын. Баслап танысайық. Менің атым Эльвира Ахманбетовна. Мен сіздей балаларды ноғай тілге үйретемін. Балалар, сіз өзіңізді шынты ноғай деп санайсыз ба? Мен шекленмеймін сіз сонда екеніңізге. Ноғай деген бек сыйлы. Бұрын заманда ноғай халқымыздың үлкен өкіметі болған. Әші сондай ата-бабалардың тудықлары өз тарихын, тілін білмей болар ма? Еш болмас. Егер білмей таң болсаңыз да, бір түйірді қиналмаңыз. Бүгіннен алып, Достар ТВ каналда мен сізді туған тілдің байлығына кіргізейекпін. Баслап, балалар, аманласып үйренейік. Ассаламу алейкум деп аманласады бұл күндерде көбісі. Ва алейкум ассалам деп жауаплайдылар. Бұрын заманда малшылар көріселер. Салам алейкум, малларың көп болсын, яйлағыңыз көбейсін, өрісіңіз кең болсын деп айтқанлар. Өтпек, хлеб, өткір, острый. Өт, желчный пузырь. А, алма. Әдем. Б, балта. В, вақтүйек. Ноғайда әйел деген бек сыйлы. Ноғайдың күші бірлікте, юқларда. Ал ендігі қардаш юқларға қайтып айтатаған үйренейік. Семья – әйел. Отец – ата. Мать – ана. Дедушка по отцу – атай. Дедушка по матери – нағаш атай. Бабушка по отцу – тетей. Бабушка по матери – еней. Аман тұрыңыз, аяулы оқушыларым. Дерісімді бітірдім, тыңлағанға әперім.